Осынан бір апта бұрын тойға барғанбыз. Таныстарымыз Майраның ән айтатынын біледі. Ән сұрады, Майра әнін шырқады. Содан ана Мейрамхан деген асабасы келді де жабысты да қалды. Ойбай, менде әншім жоқ еді. Маған тойға бірге ән айтуға шығыңыз. Майра көнбей отырған, кейін ақшасын айтқаннан кейін келісті. Енді міне бір апта болды. Күндіз тас болып ұйықтайды, түнде тойда. Майра, ой, бет-аузың бояуымды сүртпеп тұр. Майра дейм, сағат екі болды ғой, Майра. Майра! Тұрсаңшы? Керестостан кейін айтам, ақпанчықты айтам. Алтын шыттырып. Сол мен де сізге тездетіп товар жеткізіп берсем ба деп тұрмын. Ой, көке, уайымаңыз. Мен деген ползунки киіп жүрген кезімнен бастап тендермен айналысқам ғой. Әрине, маған тіпті жақсы. Мен как раз Алматыда қыдырып жүрмін. Көке, негізінде айтайын, есет деген ат латынша аударған кезде сенімді әрі тез деген мағынаны білдіреді. Сенсеңіз болады, в общем. Есет тендермен айналысса болды, өзін ше болады. Ана Атырауда гараждың төбесін жауып, бір апта бойыма амант істеткізді. Бір жүрген міндет оныкі. Бір спорт кешеніне электронды массажерға тендер ұтып алған ғой. Әңгіме жоқ, соған Қытайдан енді заказ берді, алдыртып отыр. Өте арзанға шығып отыр да. Бірақ ана тапсырыс беруші бар ғой, өте мазасыз уайымшыл адам екен. Жарайды. Кішкене жұдай тұрайын, сосын Құралай мен шетелге бар, демалып, сояқтан татуласып Атырауға бірге кетеміз. Мен жалпы гениймін өзі, е? Алло. Түу, аға, банк құсап қайта-қайта соға бердіңіз ғой, кішкене күте тұрсаңшы. Уайымдамаңыз болды, тапсырыс бәрі қабылданды. Құралай, бүгін Қытайдан заттар келеді. Соны аман сен жеткізсем. Тендердің заттары ғой. Сосын екеуміз бір аптаға Дубайға барып демалып қайтайық. Есет, сен Дубайды Қызылордадан ар жағында деп отырсың ба? Кәдімгі Дубай, Арабия, түйелер, әлде Қызылорданың ар жағы ма? Батя, қант түгіл тас еритін уақыт болды ғой. Мен өз көп араласырып шым. Әтпесе кей жерде тәтті, кей жерде тәтті емес болып қалады. Әке, бәрі дұрыс па? Қанша жыл болды, Майрасыз дастарханда отырып көрмеппін. Үнемі қасында жүретін адамның бірге дастарханда шай ішпегені бір түрлі екен, тіпті асыта батпайды. Мінекей, бір апта болды, Майра бізбен бірге дастарханда отырған емес. Бәсе, папамның көңілге неге жоқ десе, мама үшін екен ғой? Бірақ мен маман жұмыс деген қалайым. Енді үлкен сахнаға шықпаса да, өнерін көрсетпесе де, арасында кішігірім тойға шығып, армандары орындалып, бақытты болуын қалайым.
Бірақ не болса да, мамам жоқтығын білдіртпеу үшін әкемнің көңілін алуым керек. Әке, сіз ұтылып атсыз ғой? Ой, мұна қамалдың қатты өнеді екен. Өзі 11-ден көп емес пе бар? Сізге бүгін қандай тамақ жасап берейін? Ой, мен тәбетім болмай тұр қызым. Өздерің ұнаған тамақ жасап жей берсеңдерші. Сіз бүгін тағынтпай дұрыстап шай да ішкен жоқсыз ғой? Сізге бір нәрсе жесеңізші, пап. Жоқ, бағана мен күшікке тамақ бердім ғой. Соның жегенде қарап тұрып тойып қаппын. Олай болса, сізге күштілеп палау басайын, ә? Қалау дейсің бе? Мінекей, Майра үйде болмаса, берекесі ұшып, үйде жарықтар азайып, үйдің іші салқындап, тіпті жиналып тұрса да шашылып жатқан сияқты. Далада иттер ұрып, терезеден дауыл соғып, көшеден машинелер бипілдеп, қысқасы капец. Енді қайткенде де Майраны тойға жібермеу керек. Болды. Енді Майра үйде болады. Тура агентствомен сөйлесіп қойын. Келесі апта туғайға кететін бол. Енді мына үйді де көрмейміз. Ақырау! Саған деген Есет деген ұлың келінімен келе жатыр. Через Дубай. Құралай, тендердің заттары келді, мен соған қарай кетпадым. Сәттілік. Плов пісіріп отырсың ба? Я. Сосын не? Маған қалдырыңдар, жұмыста шаршап қойған кезде қазанның артын қырып отырмайын. Жақсы, қалдырамыз. Сен барсай шен, кетшігесің. Кеттім. Айтпақшы не? Келесі апта Дубайға кетеміз, киімдерін жинай бер. Мен бір апта ғой жинамайтын шығам киімді. Сен жинай берші, сен жинайып боламын дегенше бір апта болады сол. Есет, барш, көп сөйлемей. Барам, барам. Еді көптеп сал. Не сен істегенін білейін деп. Бүлдіріп қоған балақсап не істеп тұрсың? Әлде маған сөз салайын деп тұрсың ба? Екі білдіңіз. Айтса шелді? Айтқанда не ғой? Жаңаға... Тұра тұр. Алла, Мерам. Келдің ба? Құдалар ерте келеді, ерте шықтайсың ба? Болды мен дайымы қазір шығам, келе берсен. Не айтам дедің, айтшы? Майра, тойға бармай-ақ қойш, үйде отыр. Жомарт, сен есің дұрыс ба? Өліп тап, қанша жылдан бер бірінші рет істейін деп атқан жұмысымды. Оның үстіне ертең қыс келе жатыр, киім алу керекпін. Әйел болғасын алтын палтындарымыз болады. Ана апамда самолетінің кезегін көтеретін уақыт келіп қалды. Өзім табам. Мен жерде тойлар бар ғой, Құдайға шүкір. Жомарт, сенің азғантай ақшаң кімге жетеді? Одан да сен мен киімді дайындап, тойға шығарып салып, күтіп алып отыратын адамсың. Сен аптасына бір-ақ рет тойға шығасың, ал мен күнде шығам. Мен сені көп табам. Олай болмайды дейін, Майра. Жомарт, қойша, келгесін сөйлесеміз. Асығыспын мен. Қызығы, мен тойда сонда еріккені ән айтып жүрді ойлайым екен. Тойға шықсам себебі бар. Мә, Жомарт, ана көрші сәуле бар ғой, Африкадан мойына тағатын таза бриллианттан жасалған алқалтты. Енді маған тура сондай болмаса да, Российский біреуін алып тағып алу керек, әйтпесе ұят болады. Майра, мен сені түсінбеймін. Сол сәулемен немнеге жарысасың? Олар білесің ғой қандай әулет екен. Өзің жұмыс істеп жатқан жоқсың, ақша таппағаннан кейін түсінбейсің. Ой, терпсеңші, не қып тұрайын мына мелшиіп. Міне, осы үшін жұмыс істеп жүрмін ғой. Өзіме керек заттарды өз ақшама сатып аламын.
Әке. Футбол ойнайтын адам таппай отырсыз ба? Келіңізші, мен сізбен ойнайын. Ой, қызым, сен ойнай алмайсың ғой. Мен ойнай аламын. Маған есет үйретті бәрін. Ол ұстазың өзін үйрену керек қой. Так, мынан қайсысын басам? Сен өзі джойстик ұстап бердің, қызым. Маған бір көрсетсеңіз болды. Бәрін қағып аламын. Мынаны басқанда пас береді. Пас деген не? Мынаны басқанда ана ойыншыларың бір-біріне доп береді. А, мынаны басқан кезде тебесің. Түсіндің бе? Түсіндім. Гол. Мен басалған голды? Мен салдым. Айттым ғой қызым, ой, ойнай алмайсың деп. Құралай, сен былай істеші онда. Қазір ас үйге кіресің да? Ай, жомарт, тастан да қойныңды деп апаң құсап, айқайлап ұрсып жерсің мен. Әке, сол да сөз болып па? Қазір айқайлайын. Тура апаңың да осын салмаған. Тура мамам сияқты. Әй, жомарт, өлдің бағына ойына, жүр, шай сұлып кететін бол. Бол! Ай, майраның даусы, майраның даусы екен бе. Не істеймінді футболды түсінбесем? Кезінде есет болса, 2 сағат бойы маған офсайд екен үйретті. Бірақ мен әлі дұрыс түсінген жоқпын. Бұның бәрі енді әкем үшін ғой. Кішкене болса да көңілін көтер ейін дегенім. Мейрамхан, қалайсың? Жақсы, шүкір. Не болып қалды, аманшылық па? Не болғанда енді сол шаруалармен звондап тұрмын ғой. Ана, Майра сенің әншің ғой қазір. Соны енді босатасың ау. Өйткені басында жай шығып еді, келінен саған қалай айтсам екен, шыққым келмей жүр дейді. Бірақ енді мен айтты деп айтпай-ақ қой, өзің айтсаңшы. Ана, бұрынғы әншілерім келіп жатыр, ренжімеңіз, рахмет деп енді. Жібер. Жіберген емес. Майра жеңгем 2 күндік тойдың задасы күн алып қоймап па еді? Иә, білем ғой, білем. Ол ақшаң менде. Өзім бере салам ғой саған. Жүгі, мен Майра жеңгемді жібере алмаймын. Шықпайтын болса, өзі келіп айтсын. Сол кісінің арқасында заказларым көбейіп жүргені. Жарай, құдалық бастал, жақсы сау болыңыз. Мұндайын білгенде Майраны өзіме қанша болатын едім. Осы елдің асабалары не жеп пісіп болады екен? Майра қасымда болғанда ғой. Сен ба, қызым? Әке, маман сүйіктен ойнап берейін ба? Ой, ол маманың орындап жүрген әндері бөлек қой. Домбырада ойнап, әкемнің көңілін аулайым деген үлкен қате болды. Енді барынша тырыстым, ол да болған жоқ. Не болса да бүйтіп қалдыруға болмайды бұны. Құрдым. Не болды? Қытайға электронды массаж деп заказ берген мұндай антистресс болып шықты. 50 гороб ойлап барыш, 50 гороб. Есет, енді тапсырыс бермей тұр, дұрыстап ойланып оқып алмайсың ба? Мен қытайша түсінбеймін ғой. Қанша ақша төлеп, туу Қытайдан бердің. Мүмкін өтіп кететін шығар? Мынау өтіп кете ма? Электронды массаж деп мынаны апарып беріп тұратын болсам, қуасың ба деп айқайламай ма? Есет, мен білемін не істеу керек екенін. Тұра тұр. Ана антистресс таласында
тапсырыс берген адамдарға массаж жасайсың. Эй, өтпейтін приколдарын тыға бермеш. Эй, оны қойш. Дубайға қашан барамыз? Қайдағы Дубай? Мына тұрған қаскелеңге баратын ақша жоқ. Мені бекер заттарын жинаватырмын ба? Барда достарынан сұрап. Эй, оларда да ақша жоқ. Біреу ремонтшы сатып жатыр, біреу машина сатып алған. Бәсе осы неменеге арзанға таула қалды деп. Батя. Ой, сен екенсің ғой. Ой, ренжімеңіз. Не болып қалды? Батя, мен тендермен айналысамын ғой. Соған проблемалар туып отыр, қарызға ақша керек болып тұрады. Ой, бұл үйде енді Майра ғой ақша тауып жүрген. Менде ақша жоқ есет. Балымызды алып қойдым, көрмейсің ғой. Майра құрт пен тәттіні жақсы көреді. Сондықтан тоңас қысқа құрт пен балымыздақты толтырып қоямын. Түнде келгенде Майра шылай алмай, балмұздақты жейді, жейді. Не болады? Тамаға ұрады. Тамаға ұрған соң бір-екі күн тойға шыға алмайды. Ал бір-екі күнде Майраны көндіріп аламын. Басқа малым қалмады. Алло. А, ертең дейсіз ба? А, өздеріңіздің тамадаларыңыз қайда? А, ауырып қалды ма? Ертең боспын мен. Иә. Жоқ, бірақта менде көңіл күйім болмай тұр. Той болғаннан кейін шоу қылып көңілді өткізу керек. Оған қазір жағдайым келмейді. Енді асабалар көп қой. Ренжімеңіз. Сау болыңыз. Әке, жүріңіз, тамақтайын бол. Ой, қызым, тойып тұр мен. Бүгін түкке түк жеген жоқсыз ғой, жүріңізші. Неге бағана төменге түсіп, данға май жағып жеп алған? Әке, палау күшті болды деймін, жүріңізші. Жүріңіз. Қой, тұрым деп отырмай мен. Сізге ұнайды, палау күшті, жүріңіз. Әке, жүріңізші. Ой, құралай, маған асыш тамақты. Сюрприз! Папаның осындай түрін көру маған қиын болды. Сол үшін шыдамай өзім маманы шақыртып алдым. Ей, Жомар, көзің мөлтілдеп тұр ғой. Жоқ ғой, мөлтілдегеніз. Құдайым, құдайым, мен шалым ұялып қалды. А-а-а-а. Ә, сен тамақ ішпей жатыйды ғой. Жоқ ғой, ішіп жүрмін ғой, айран ішіп жүрмін, диета ғой менде. Ой, әкемсіз жоқта приставкасында ойнамай қойды ғой. Таң атқаннан кеш батқанға дейін бір ойда. Жоқ, ауырып жүрмін ғой содан. Ту, әке, маман жоқтығынан ғой, өтірік айтпаңызшы. Не, құдалықты не болды, тойына бармадың ба? А, құдалықты дүркіреттіріп өткіздік. Содан жаңа мейрамның машинасының алдына отырып, екеуміз ен жүрек деп атсақ, құралай телефон соғып тұр. Ойбай, қайт, қайт. Папам деген тамақ ішпей жүдеп қалды, үйде көңіл күйі жоқ деп. Құрсын деп бәрін тастадым да қайтып келдім. Әй, Жомат, мен тойға шықпаймын енді. Жандарында боламын. Аппақ болған қара шалым-ау. Ойбай, мен саған ерексем деп жүріп кәдімгідей отбасынан алшақтап бара жатыр екенмін. Менің түсінгенім, мына әйел тапқан 10 мыңнан еркек тапқан 10 теңге артық. Әйел отбасының берекесі бекер айтпаған. Сондықтан да әйелдің орны шаңырақта. Әй, есет қайда? Айтпақшы, не болбатыр тендері? А, ол Қытайдан товар заказ берген. Олар басқа нәрсе салып жіберіпті. Енді жүр, соның ақшасын қайтара алмайды. Солай де қап. О, ресет те келді. Кел, палау жейміз. Ақша таптың ба?
Ай, есет. Мені бір азыналық жиған жұмыс деп, ақшам бар еді. Мен соны саған берейін керек болса. Жоқ мұ, өзіңізге керек қой. Маған емес, осы саған керек болып тұрған сияқты. Егер осындай да көмегіңе жарамасам, ол ақшаны маған не қадыр бар, ә, жомарт? Саған бұйырған екен, мен саған берейін. Ала ғой. Басқасы басқа. Құралайдың мамасынан нандай жақсылық күтпедім? Өй, жүгірсең жүрсей, қолым сұппаған ба? Алло? Я? Қашан той? Ей, жомат, мен қорқып қалдым ба? Құдаша ғой тойына шақырып атыр баласына. Я, келеміз бесі, құтты болсын.